Түнгү кеңес. Я, Таразда осындай ерекше атауда сала мамандарының қатысуымен халыққа кеңес беру ұйымдастырылды. Енді таңнан қара кешке дейін жұмыстың қолы тимей, уақыт тапшылығы салдарынан қандай да бір сұрақтарына жауап таба алмай жүрген қараша қас қарайған сәтте де тиімді пайдалана алады. Кеңес беру үшін жастарға қызмет көрсету орталығының есігі кешкі уақытта айқара ашық болады. Бұдан былай халықтың көкейлерінде жүрген сұрақтарының шешімін түнгі кезекте оңай әрі тиімді түрде таба алмақ. Аталған шарада барлық санаттағы жастар мен тұрғындарға мемлекеттік тетіктері толығымен қарастырылған. Республика бойынша алғашқы рет Жамбылда қолға алынған бұл ілкімді іске келушілердің қарасы қалың болды. Жастар қызмет көрсету орталығы жыл басынан бері ұйымдастырылып жатыр күндіз. Ал осы түнгі кеңес беру міне бүгін алғашқы тұсаукесері болып отыр. Айына 3 рет ұйымдастыру жоспарланды. Бұның тиімділігі, яғни көптеген тұрғындар сауалдарын еркін түрде қойып, тегін жауаптарын алады. Айта кетейік, барлығы 22 басқарма кеңесшілері жұмылдырылған тұрғындарға кеңес беру айына 3 рет, кешкі сағат 18:00-ден 22:00-ге дейін жұмысы жалғасады. Мен жаңа бизнес бастағым келетін, сол бойынша келдім. Өзіме керекті ақпараттарды алдым. Бұған дейін ондай ақпараттардың бар екенін білген жоқпын. Тем более мен жасымда ондай бизнес бастаудың жолын мен үшін өте қиын сұрақтар болған. Сол жауап өзіме керекті сұрақтарға өзіме жауап алдым. Я, жастарға кеңес беру орталығының кезекті жемісі халықты осылай қуантты. Ал ұйымдастырушылар қай кезде болмасын тұрғындарды қабылдауға әзір екендігін жеткізді. Расал Кенжалиев, Асылбек Жолшыбек, Айжан Жұматқызы, 77 News.